одан кейін мысалы анау бүгінде өткен бір аталарымыздың барған кезде соларға мысалы құмыра жасап болады ғой. Болады, оны бірақ бірінші өзіңіздің құмыраңызды жасап аласыз, одан кейін босаған кезде жасай бересіз. Бірақ бөлек-бөлек, иә. Бірақ оны Айша мешітіне барып ихрамды қайтадан киіп келіп жасайсыз. Өзі Айша мешіті бар, сол өзі сол жерде микроавтобустар жүреді, бүйтіп 2 риал, 3 риал адам басына алып та, 5 риал адам басына алады да, неге апарып әкелеміз дейді жаңағы Айшаға. Соған отырасыз, ол Айша мешітіне апарады, ол жерде ниет қыласыз, мәселен неден жуынып киініп аласыз, ихрамды дайын болып шығасыз қонақ үйден. Сөйтесіз ана жаңағы ненің алдына келесіз, жаңағы тур неге баратын, Айша мешітіне баратын жерлер болады. Міне мына жерден жүреді дейміз, әр өзі біздің гостиницаға жақын жерден де көп жүреді ол жерде. Соған отырасыздар да 5-6 жігіт болып, немесе 5-6 кісі болып барып ана жерде мешітке барасыз да ниет қыласыз, әкемнің атынан ұмыра жасауды ниет қылдым деп 2 рәкат намаз оқисыз. Сөйтесіз да жаңағы таваф қыласыз, Кабаны 7 рет, Сафа Марваның арасын 7 рет жүресіз. Сафадан Марваға 1, Марвадан Сафаға 2. Әр бір барғаныңыз 1 саналады. Сафадан Марваға 1 саналады, Марвадан Сафаға 2 саналады. Қайттан Сафадан Марваға 3, Марвадан Сафаға 4. Сөйтіп ең ақырында жаңағы Сафадан Марваға шығып кетесіз, 7 болады. Соң кейін шашыңызды аласыз, сонымен сіздің ұмыраңыз бітеді. Шашты енді мәселен, бірақ ол осы нәрсені түсінуіміз керек. Мынау егер ертесіне қажылық болатын кездер болады ғой мәселен, сол қажылықтан алдын 1-2 күн алдын гостиницада көбірек болып жатып тынығу керек болады. Қажылыққа адам күш жинау керек болады да. Біреулер бар, бір күнде 3-4 ұмыра жасап өзін қинап тастайды да. Жоқ, енді әкеңіз бар, шешеңіз бар, жасаңыз, ең жақын туысқаныңыз бар, жасаңыз мысалы да. Бірақ енді бүкіл әулетке жасап өзіңізді ондай қинауға, оны мен одан да гөрі таваф қылсаңыз ол сауабы көбірек болады. Кабаның өзін 7 рет таваф қылсаңыз нәпіл таваф дейді оны. Мәселен осы жерде оқыған намаздан Мәсжидул Харамда оқыған намаз 100 мың есе абзал болатын болса, 100 мың есе абзал болатын болса, сол жердегі нәпіл таваф сол намаздан абзал. Түсіндіңіз ба? Мәселен Мәсжидул Харамда оқылған намаз мына жердегі оқылған намаздан 100 мың есе абзал еді ғой. Енді сол Мәсжидул Харамда таваф жасайсыз ғой, нәпіл таваф, жаңағы ұмра таваф, хажы таваф емес, жай осындай киімді нәпіл таваф жасайсыз, сол 7 рет айналасыз, ниет қыласыз, нәпіл таваф ниет қыласыз, 7 рет айналасыз. Сол нәпіл тауабыңыз сол жерде оқыған намаздан абзал. Соның үшін нәпіл таваптар жасап олардың сауаптарын атасаңыз болады, құран оқып олардың сауаптарын атасаңыз болады.